Шымкентте жолдарды күтіп ұстау бойынша ағымдағы жөндеу жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Қаланың 5 ауданындағы жол жамау жұмыстарын 12 бригада атқаруда. Автомобиль жолдары басқармасының басшысы ең алдымен магистралды көшелердің ақауы ретке келтірілетінін мәлімдеді. Тек осыдан кейін ғана елді мекендер арасындағы көшелер жамалатын болады. Биыл Шымкентте жолдарды жамауға біраз күш жұмсалады, өйткені ақаулар жылдағыдан көбірек. Қалалық автомобиль жолдары басқармасының сараптамасына сай, магистралды көшелердің өзінде 9,5 шаршы метрден астам ақаулар анықталған. Бұл қыстың қатты суық болуымен байланысты, дейді мамандар. Наурыз айының соңына дейін қаладағы негізгі орталық көшелердегі ақаулар толық жамалып бітеді. Ал одан кейін халық тарапынан түскен арыз шағымдар аясында жұмыстар жүргізіледі. Автомобиль жолдарын күтіп ұстау, шұңқырларды жамау және қалпына келтіру жұмыстарын жалпы 12 бригада атқарып жатыр. Қала аумағындағы көлік қарқыны жоғары орталық Қонаев, Тәуке Хан, Бәйдібек би даңғылы, Желтоқсан, Бақпаева, Рысқұлов, Пазикова, Жібек жолы, Назарбеков көшелері мен Темірлан тасжолының бірқатар бөліктерінде жол жөндеу жұмыстары жүргізіледі.